Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қадірменді көрермен, эфирде Олимпке жол хабары. Соңғы жылдары Қазақстанда еркін күрес қанатын кеңге жайып келе жатыр. Соның айқын айғағындай Шүйшінск қаласындағы жақсы бір спорт базасында осы өңірдің тумасы ұлағат тұстас білікті бапкер Кеңес Кәрімұлын еске алуға арналған жасөспірімдер арасындағы республикалық ашық турнир өтті. Біз бүгінгі хабарымызды осы байрақты бәсекеде жүлделі орын алған жеңіске жеткен өрендер жайлы айтатын боламыз. Ұлағат тұстас білікті бапкер Кеңес Кәрімұлы бұрынғы Көкшетау облысы, бүгінгі Біржан сал ауданы Қазгородау ауылында туып өсті. Ол да құрбыластары сияқты жазда доп қуып, қыста мұз айдынында хоккей ойнады. Орта мектепті бітірген соң аз кем ауылды әртүрлі жұмыстар атқарды. Кеңес әскерінің қатарына шақырылып, шығыс әскери округінде әуе десанты бөлімшесінде қызмет атқарды. Үш жыл ішінде Кеңес Кәрімұлы сымдай тартылып, шыныққан шымыр азамат болып қалыптасты. Сан мәрте спорттық жарыстарға қатысып, чемпион атанды. Азаматтық борышын абыроймен өтеп келген соң, Кеңес ағамыз бір топ жастармен бірге Теміртау қаласында әскери құрылыс саласында жұмыс істеді. Одан кейінгі ғұмыры орта арнаулы оқу орындарда дене тәрбиесі пәнінің мұғалімі әрі бапкерлікке арналды. Кеңес Кәрімұлынан тәлім алған балуандар еліміздің түкпір-түкпірінде жемісті еңбек етуде. Солардың бір тобы Бурабай ауданында тұрады. Шәкірттері ұстаздарын ешқашан ұмытпай. Осы Ақмола облысының Бурабай ауданында Кеңес ағамыздың дәстүрлі турнирі өтіп жатыр. 2003-2005 жылдарының арасындағы балалардың турнирі өтіп жатыр. 2006-2008 әрбір түкпір жерден, Қазақстан жерінен келіп жатыр. Алматы, Атырау, Маңғыстау, Қырғызстаннан келіп жатыр өзіміздің ағайларымыз. Бұл турнир 14-ші рет өтіп жатыр осы Бурабай ауданында. Негізі мақсат енді осы турнирдің ішінде өзіміздің ағайдың еске алу. Бұл кісі өте көп мастер спорттары өсірді. Шәкірттері жақсы тренердер болып жатыр. Евгений Судейкин, қазір өзіңіздер білесіз қанша шәкірттер дайындады. Екіншіден бұл дәстүрлі турнир осы балалардың арасында ендігі жылда младший юниорлардың Қазақстанға отбор. Біздің балалар да осы шеттен келген балалармен сайыста өздерінің нәтижелерін көрсетіп, осы жарыста біздің балалар көрінеді. Кеңес Кәрімұлының еске алуға арналған ашық турнирдің географиясы да артып келеді. Бұл еркін күрестің елімізде бұқаралық сипат алғандығының дәлелі болса керек. Бұл турнирге 4 рет келіп отырмын. Өткізіп жатқан организаторлар жақсы деңгейде өтіп жатыр жарыс. Сосын жылдан жылға дамып келе жатыр мына турнир. Кеңес ағамыздың турнирі осылай балдар, палуандар спортты дамытуға көп үлес көрсетіп жатыр. Биыл осы жылы біз турнирге екінші рет келіп жатырмыз. Осы жылы турнир жақсы өтіп жатыр, балдар да жақсы күресіп жатыр. Маңғыстау облысынан 10 бал алып келдім. 2004-2005 жылы балдар, сосын 2006-2008 жылы балдар алып келдім. Кеше бірінші күніміз өтті, балдарымыз жақсы күресті. 2 алтын, 2 күміс, 2 қола бар. Бүгінде 4 баламыз күреседі, сол балдарға сен отырық енді бүгінде медаль алып береді деп.
Мы из города Алматы. Соревнования проходят хорошо. Турнир проводится на большом уровне. Организация хорошая. Я привез борцов 5 человек. Вчера один человек боролся, сегодня четверо. Вчера 85 килограмм. Мой пацан стал чемпионом. Чемпионом стал. И сегодня еще четверо борются. Вот именно такие турниры надо проводить почаще в Казахстане, во всех городах. Потому что это турниры на высшем уровне. Многие приглашенные команды здесь. И дети мерятся силами. Марқым Кенес Кәрімілі Бурабай орман шаруашылығы техникумында ұстаз әрі бапкер болып қызмет атқарып жүрген кездерде әріптестерімен тығыз қарым-қатынаста болды. Мен мына Қотыркөл техникумында мұғалім болып істедім. Сондай әдейі барес келіпті деп өзіме сондай үлкен болса да келіп, әй бекім келіп отырсың, міне күрес көтерейік деп маған сол бір қоян қолтық жұмыс істейік деп сондай ниетпен келген адам. Сол идеясымен сол әлгі Қазақстанның техникумдары арасында ол мына БСқТ жағынан мен Қотыркөл жағынан екеуміз сол қоян қолтық барып сол жүлдегерлер істедік. Кеңес Кәрімсіз сол шәкірттері көп болды. Қазір міне сол толқындың арасында міне күрескендер Шырақбаев Ораз дегенің федерация бастығы күрестің, Фархат Шаимов дегенің аға жаттықтырушы Ақмола облысының, иә өзім де міне соң енді істелмей қалған жұмысын әрі қарай жалғастырып міне әлем чемпионын дайындадық. Сол барлығы сол ол кісінің бір еңбегі болғасын, міне осындай турнир өтіп жатыр. Знаю со дня его поступления в наш техникум в 66 году. Он преподаватель физкультуры. В это же время поступили другие преподаватели. Они инженеры по образованию были, по специальности, но тоже занимались спортом. Их все это объединяло. И я, например, считаю, что Каримов был одним из инициаторов нас проведения таких спортивных мероприятий, как конькобежный спорт. Для него этот день развивался. Ну, лыжные гонки – это другие люди. Вот муж мой хоккеист, у нас на Озерке там было такое место, где он занимался хоккеем. А Кенес Каримович вокруг этого хоккейного поля проделывал дорожку, и там занимались конькобежным спортом. Ну, по жизни я считаю, что это очень великий жизнелюб был. Ну, видимо, его спортивных достижениях скажут другие люди, кого он воспитал. Маслова, там неоднократная чемпионка была Казахстана по велоспорту. Мастер спорта Назаров Геннадий по велоспорту. В основном, конечно, он прославился, и его прославили это борцы. Мұлағатты ұстаз, білікті бапкер Кенес Кәрімұлы отбасы ошақасында да үлгілі азамат еді. Ол өзінің жұмсақ мінезі, ұл-қыздарына деген әкелік қамқорлығымен дараланатын. Балаларды тек қана осы жаттығу уақытында емес,
жай бос уақытында да көп олармен уақыт өткізетін шәкірттері осы ұйымдастырып осы жарысты жыл сайын өткізет осы 18-ден 20-сына дейін жарысты өткізіп атыр. Балалар көп жиналады. Көбінесе осы жаттығушылар олар бұрынғы оның бірге әріптестері оның шәкірттері деген сияқты. Да, шәкірттері көп жерде бар. Ресейде де бар, кибірлері Челябинскте бар, Грецияда бар, Германияда бар оның шәкірттері. Қазір вот Судейкин деген, Тетере деген балалар көп, Жапаров. Сол балалар бәрі қазір көбінесе тренерлер болып, жаттығушы болып жұмыс істеп жатыр. Сол енді осы жыл сайын осындай жарыс өтіп жатыр. Оған біз өте отбасыларымыз қуаныштымыз, рахметімізді айтамыз. Отец по сути своей был добрым, отзывчивым, чутким человеком. Но в силу того, что мужчина требует мужского воспитания, в некоторых вопросах он проявлял жесткость. Ну, на неприятности знакомых людей он всегда реагировал активно. То есть он всегда помогал, чем старался, чем мог по возможности всегда помочь. На работе там всегда была необходима жесткость, потому что на тренировках... Я сам занимался 8 лет борьбой у отца. То есть, когда в конце 80-х годов прошлого века он стал тренером по борьбе, я сразу начал заниматься, прозанимался 8 лет. Потом... Пришло время, закончил колледж, и он мне сказал, будешь поступать? Я говорю, буду. Давай, куда? Он мне посоветовал, в Алматинское погранучилище. Я говорю, все, давай, без проблем. Получилось, поехал поступать, получилось, поступил, закончил. Теперь вот служу по профилю, работаю, служу в пограничных войсках. Бурабай бөзгілемінде белдесіп жатқан 300-ге жуық жасөспірім балуандардың осалы жоқ. Олар өз өңірлерінен осынау турнирге мықты дайындықпен келгендіктерін бірден көрсетуде. Әсіресе батыс өңірдің өрендері еркін күрестің айла тәсілдерін жетік меңгерген. Сол себептен де олардың бірнешеуі Кеңес Кәрімұлы атындағы турнирдің чемпиондары және жүлдегерлері атанды. Куп балдар келген қиын болған. Бірнеше баланы жеңіп мен чемпион болдым. Қиын болған. Мен 38 килограммда күрестім. Осы жарыста өте-өте мықты балдар келді әр қаладан. Мен Сәуле спорт кешенінде дайындалып жүрмін. Ахметханов Роман деген тренеріме өте алғыс көп алғыс айтамын. Осынау байрақты бәсекеде бозгілем иелері Бурабай ауданының өрендері де жүлдесіз қалмады. Олар әдемі күрес көрсетіп, жерлестердің алғысына бөленді. Мен келесі қалмын сайысына көп дайындалдым. Және мен бір рет күрестім. Күрескен бала өте жақсы болды. Мен оған әртүрлі ұйымда қолдандым. Және Спортшының өз армандары бар. Мен Меверд апам сияқты 3 дүркін әлем чемпионы болғым келеді. Ол үшін әрине көп еңбек ету керек. Жарыстың бас төрешісі Кеңес Кәрімұлының шәкіртінің бірі Фархат Шайымов мұндай турнирдің берері мол дейді. Әр өңірден келген жасөспірім балуандардан
Бурабайдық спортшылар тәжірибе жинақтап, шыңдала түсуде. Мен де 30 бала қатысады күреске. 18 жыл істеп жүрмін. 18 жылда бір чемпион Қазақстана Рахимжанов Ерлан бар. Жас балаларын түгелі спорт школада оқыған балалар көбі бапкер болып істейді. Осы жылда-жылда осы Кенес ағамның турниріне келіп тұрамыз. Кеше екі призер әкеттім, екі балам үшінші орын алды. Кадыров Қуат деген, ол 68-де үшінші орын алды. Сосын Сериков Мансур деген 20 килограммда үшінші орын алып кетті. Осы Кенес Каримовнің турниріне келгенде ылғи жүлдері орын алып кетеміз. Шишинск қаласындағы жақсы бір спорт базасында өткен Кенес Каримовнің еске алуға арналған турнир елімізде жасөспірімдердің еркін күреске деген қызығушылығының артып келе жатқандығын аңғартты. Бүгінгі таңда облыс балуандары алдағы қараша айының екінші жартысында Бурабай баурайында өтетін Ахметжан Қазымбетов турниріне дайындық жасауда. Ардақты ағайын, қадірменді көрермен, сіздердің көріп тамашалағандарыңыз Олимпия жол хабары. Біз бүгін Бурабай баурайындағы курортты Шишинск қаласында өткен жасөспірім балуандар арасындағы республикалық ашық турнирден жүргіздік. Балауса балуандарымызды Бозгілемнің төрінен жиі көрек ағайын. Эфирде келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.